Сәлем, достар! Бүгін сіздерге бананнан жасалынатын, өте оңай әрі дәмді болып шығатын панкейктердің рецептімен бөлісетін боламын. Бар болғаны 15-20 минут уақытыңызды алады. Таңғы асқа өте керемет идея. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, каналыма тіркеліп, лайк басып қолдауды ұмытпаңыздар. Алдымен бір бананымызды алып, ыдысымызға жақсылап езіп аламыз. Бананымызды жақсылап езгеннен кейін үстіне бір жұмыртқамызды жарамыз. Екеуін жақсылап араластырып аламыз. Оның үстіне екі қасық шекерімізді қосамыз. Тәттілігін қаласаңыздар, тағы да қоссаңыздар болады. Жақсылап араластырамыз. Осы массамыздың үстіне 100 граммдай сүтімізді құямыз. Сүтіміздің температурасы маңызды емес. Барлығын жақсылап араластырып алдық. Енді ұнымызды қосамыз. Бір кеседей. Және де бір қасық разрыхлительімізді қосамыз. Массамыз бір келкі сұйықтық болғанша жақсылап араластырып шығамыз. Ешқандай арасы іріткі болмау керек. Міне, біздің массамыз осындай сұйықтау болып дайын болып тұр. Енді дәл осы кезде үстіне 2 ас қасық сұйық майымызды құямыз. Массамызды тағы да жақсылап, толықтай араластырып аламыз. Енді біз табамызға астына от қойып қыздырамыз. Ешқандай табамызға май құюдың қажеті жоқ. Құрғақ табада осылай екі жағын шамамен 30-40 секундтай пісіріп аламыз. Өте дәмді шығады. Бір ас қасықтан құйып отырсаңыздар жеткілікті. Панкейктеріміз дайын болған кезде бананмен, түрлі жидектермен, шоколадпен, сгущенкамен, болмаса мед секілді тәттілермен дастарханға ұсынсаңыздар болады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте сәтті шығатын дәмді рецепттердің бірі. Сіздермен болған Фариза Тілеулес. Каналыма тіркеліп, басқа рецепттерді көруді ұмытпаңыздар.